Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Амансыңдар ма, қарақтарым? Иә, аманбыз. Сәлеметсіздер ме? Бақытты бол. Сәлеметсіз бе, жеңеше? Еркежан да келіп қапты ғой. Айналайын, келші маңдайынан сүйейін. Осы үйдің қазанын шегелей келдік. Жақсы болды ғой. Өзіміз де осы қазан шегелегіш шебер іздеп отыр едік. Төрлетіңдер. Ауыл аймақ, көрші көлем, мал-жан, бәрі аман ба? Бәрі де аман, Құдайға шүкір. Ел қатарлы өмір сүріп жатқан жайымыз бар. Жеңеше, мына өзіңізге деген тартуым. Рахмет, жаным, сол өзінің келгеніне не жетеді? Туй, жеңеше, шайыңыз тәтті екен, тағы да құйыңызшы. Іше ғой, жаным. Шайға үйреніп болдық қой. Бұл құрғырды қанып ішпесең басың тіпті ауыратын болды. Бермесеңіз сұрап ішетін едік. Жеңешеміздің бауырсағын сағынғанымыз рас. Иә, дұрыс айтасың. Аға, бұрынғы өмірден өткен дана адамдар, билер жайлы көп білетін едіңіз ғой. Солардың біреуін айтып беріңізші. Е, бәрі келді. Қалқамның тілегін жерге тастамайын. Баяғыда бала би қартайған соң елдің игі жақсыларымен кеңесіп отырып, жерден ауыр не, судан терең не, оттан ыстық не, көктен биік не деп сұраған. Бұған ешкім жауап бере алмады екен. Бала би шешім беріп, жерден ауыр дегенім ақыл білім, судан терең дегенім оқу ғылым, оттан ыстық дегенім адамның өмірі, көктен биік дегенім тәкаппардың көңілі деген екен. Керемет айтылған сөз. Осы шай ішіліп болған секілді, жинай бер қалқам. Апа, ау, ас дайын. Ендеше қолға су құя ғой. Рахмет саған. Үлкен азамат бол. Көп жаса, балам. Азамат бол. Рахмет, ұлыншағым. Ауыз тиіңдер. Әлгі осы үйдің баласы қайда? Ол да бізбен тамақ жесін. Кенжетай, кел сен де тамаққа. Осы ағалардың жақсы әңгімелерінен ғибрат ал, саған да осы ағалардың жасын жолын берсін. Менің келінім қандай өнерлі десеңші, еттің наны өзгеше әдемілеп жайған екенсің. Өзімнің шешем нанды осылай жаюшы еді. Көргенімді жасап, көпке үлгі болсын дегенім ғой. Керемет екен. Жасың кіші болса да, жолын өткен қонақсың, астың батасын бере ғой. Уа, Құдайым қолдасын, алдың береке, артың мереке болсын. Бақ дәулетің шашылып жатсын, қазаның асылып жатсын. Әумин. Жай отырмай, ауылдың алты ауызын ойнайық. Ақ ішіңіздер. Бәрі келді. Еркежан, бері кел. Жеңеше, мынаның бәрін қайдан алдыңыз? Бұл менің жинап жүргендерім, ескінің көзі, өзімнің шешемнен, инемнен қалған сәндік бұйымдар. Бұйымдайтынды айт, қалғанды берейін. Мен мына біреуін таңдадым. Қалағаным осы. Көзіңдей көріп табарсың. Рахмет сізге, жеңеше. Керемет екен. Аманшылықта, саушылықта кездесейік. Жолдарың болсын. Елге аман сау оралыңдар. Сау Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Қонаққа келіп.